Ассалаумағалейкум, достар! Сен бүгін мен Азамат. Короче, мен бүгін қасымда кім? Ислам, короче. И, короче, бүгін біз тек қана сары түспен топырақ алатын бол, ой, алатын боламыз деп ғой, алатын боламыз. Ал енді өзіміз не істейміз, не істейміз деп соны ойландық енді. Видео бастамастан бұл лайк басып, подписка жасап кетіңіздерші, короче. Сіздерге сенемін ғой мен. Онда сразу кеттік, складқа кірейік. Ойланып отырық. О, Луфи, шашы. Сразу мен айландырып не істеп жіберейін мен. Сразу айландырып киімді киіп алайын. Ал біз осылай киімімізді киіп аламыз. Сразу не істейік, мынадан шығып, анау шығып кеткен. Сразу оружиеға кірейік енді. Оружиені пью дегізіп, былай ауыстырып жіберейік. Ислам, сен болдың ба? Ислам. Ой, болған жоқ, мен әлі неде отырмын ғой, киімде. А, анда онда біз не істейік онда? Мен қазір күте тұрыңыздар, пью дегізіп ауыстырып жіберейік. Короче, осылай бітейін деп қалдық енді. Осындай стенканы ауыстырдым. И граната бірдей болып тұр екен. Ал онда күте тұрайық енді. Мынаны ауыстырмай ақ қояйық, өзі сап-сары енді. Не істейміз? Енді Исламды күтейік. Ислам, сен болдың ба? Жоқ, болған жоқ әлі. Әлі іш пысады екен да, біреуді күтіп отырсаң, айтпақшы. Оружиеда отырмын мен. Оружиеда отырсың ба? О, мен былайша футбол, футболға ұқсайды екен, иә, менікі. Кішкене күтсек енді, болды ма? Айтпақшы, достар, мен питомецтен ауыстырайын. Айтпақшы, мынау өзі не ғой, бірақ мен бұны алғым келіп тұрған жоқ. Осындай ба? Жоқ, ашылмапты мынау да. Мынау да ашылмапты. Мынаны алса, и, ау, болды, мынаны ауыс, сен кішкене киімін ауыстыра салайын, сол жерде дау. Өйстіп отырақ, осылай, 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 осылай. Киіп алшы тез. Болды, осылай мен футболистке ұқсаймын, иә, достар? Сен қалай ойлайсың? Футболистке ма ұқсамайсың? Ой, бас киімі болмаса ұқсай беремін ғой. Еще очки болмаса, е. Былайша өзің сетің қандай енді, шақырды ғой сен. Короче, Ислам шақырды. Осы КБ рейтингті алайық. И, анау кірсе, и, болды. Сразу өйстейік, өйстейміз да, қазір күте тұрыңыз. О, басталып кетті сразу. Айналып кетіп, басталып кетті енді. И, қаяққа түсеміз енді? Осылай жүре тұрайық. Е, өзің сөйлесей бір немене, бір нәрсені бүлдірейін деп отқан адам ұқсап. Бірдеңке бүлдіремін ғой мен қазір. Не Үндемей отыра берейін да. И, малақай. Ой, малақай деппін ғой, балақай. Пикке түсейік па? Дәу ебақ шаһарына түсейік. Е, боқта бір ғой, е. Қайда е, боқ шаһары? Сен соларды үйреніп алсаң, е-мое. Досик шаһары бұл қайдағы? Сенші. Е, менің артымнан түспе, е. Ислам, түспе. Достар, мынау что-то сөйлемейді. Бүлдіру керек қой маған бірдеңке. Сол не бүлдірейін деп жатсың, е-мое, бля. Айтпаймын. Мен артындағы клонды қараңыздаршы, достар, біртүрлі бір пончик сияқты. О, Винчестер тауып алдық. Е, монетам. О, мен алайын деймін. Жарайды, бәрібір маған да беріледі ғой. Осы беті қатып қалды, е-мое. Мә, мен сумкамды алып кеттің, е, үшінші уровень. Бә, жарайды, ну жарайды. Басқа автомат маған дальныйға керек, алысқа, мына Викторға онша емес, алысқа. Мә, икс семь восемь тауып алсам, икс семь восемь. О, іздеген алдынан ізделмей ақ табылар дейді. О, мына ұзын дауыстан орнына қоя салайын. О, Аканы орнына алайын ба? Жоқ, кете берейін. Эпсорг, анау мынау, сербазау, немене қатып кетті? Телеп, ай, кетті. Короче, не істеп отырайық енді? Не болып кетті? Ей, тоқта. О, бір адам. Ей, ұшпай кет, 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 кет. Жаймен кетіп кетемін, жаймен, Алып кету керек зажим, маған. зажим, зажим. Килл ұрлау керек, килл ұрлау керек. Зажим, зажим. О, достар, Ой, достар, мен ой. әдейі зажим жасадым, әдейі зажим жасадым. Ұрлай алмай қалды енді, достар, енді. Кулакпен өлтіріп жатырмын, әбсе менің оғым кетеді. Достар, мен негізі, ұшпағаннан емес, әдейі не істеп тастадым. Басында ұшпадым ба онда? Еба! Мә! Мен ұрлаймын, мен Мә! ұрлаймын, мен ұрлаймын. Мә! Мә! Достар, ана вообще оқ тигізген, оқ тигізбегенсің ғой. Мә. Нормально екен. Кеттік. Ей. О, алдына бір, а, сен екенсің ғой, е. Жүрегімді ұшырдың ғой, е. Е, міне, не киіп алғансың? Ей, тоқташы, ботың не сияқты ғой сенің? Мынаны шешіп тастайын. Е, папаға оқты маған бер, мен алам, алам. Қатып қалған не? Сен интернет қатып қалды ма, не істеп жатсың? Ей, папаға оқты ұстадым. Мал екенсің ғой, уже алып алдым ғой, просто ананы алып алма дегенім ғой просто. Менде 280 оқ тастадым ғой. Мен фамасты алып алайын ба? Қазір достар мына жатып аламын ғой. Үй. Бірақ жатқым келмейді. Жоқ, бәрібір жатам. Тоқтаңыз, тоқта жатам. О, жатып аламын қазір, күтіңіздер. Хи-хи-хи-хи. Сүй, жоқ, керек емес маған. Секіре салайын. Болмайды маған, керек емес. Достар, келесіде қандай видео салсам болады, өздеріңіз жазып отырсаңыздаршы енді, мен сіздерге өзімнің ойымды айтып жатырмын. Мә, осы жақта бір нәрсе бар еді ғой, соны көремін. Мынау немене бәле, анау? Анау? Жарайды, оған керек емес маған. Анау, ой, тоқта, анау менің артымнан қуалап келе жатыр. Қаш, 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 қаш. О, енді сен менің артымнан жете алмайсың. Хи-хи-хи-хи. Жете аламын, ойымдамасай, брат. Е, анау машинаға отырып алды, достар. Магазин жақта біреудің адамның несін көрдім. Дронда. Ой, жоқ, адам емес екен. Кет, қаш, қаш, қаш. Адам, ана адамды өлтірмей кетпеймін. Достар, мен бүлдірдім ғой. Машинаны пиктің ішінде айдап жүрмін ғой. Бәсе, достар, айттым мен. Үндемеген үйде бәле шығады дейді. Сол шын екен ғой, достар. Мә, мына жақтағы монета да бітіп қапты ғой. Мен алып монета алшы, кеттім бір монета алшы, бір монета алшы. Маған монета керек. Достар, короче, мынаны қарасаңыздаршы. Мынау да сап-сары, мен де сап-сары. Короче, сап-сарының қасында жүреміз ғой. Енді өйстіп, өйстіп жүреміз, ё-моё. Короче, достар, мен қазір үндемей, үндемей осылай кетіп қалайын. Үндемей кетіп қалайын. Енді микрофон кетіп қостым ал, достар. Ал енді жан-жаққа қараймыз, жұлдызды санаймыз. Сол жұлдыздың ішінде Ислам жоқсың ғой, Арайлым. Атың Айрайым сенің. Тоқтам, үндемей қалдың ғой. Сөйлесей бір нәрсе. Не Жарайды, өзім жүре беремін. Не болды енді? Сөйлесей. Ішіп тастады ғой. Мына жақта жүр ғой мынау. Тоқта. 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 Тоқтамаймын саған. Тоқта, монета берші, монета берші, монета. Монета берші, монета, монета. Жақсы. Бермеймін мені. 200 теңге тастайыншы, жақсы. Қаш, болды, тастадым ба? Давайте, қаш, қаш, қаш. Тағы да берші, 400 монета, 400 монета. Менде монета жоқ деймін да. Ой. Жоқ, прикол, менде монета жоқ, прикинь. Ей, телепорт алайын деген ғой, просто. Достар, мен Просто мен сіздерге 500 теңгемді алып қашып кеттім сенен. Достар, мен 500 сіздерге теңге болған. Достар, мен сіздерге қазір тек бір стенкамен, бір стенка арқылы не істеуге көрсетемін мен қазір, бірақ қазір емес ол. Бір стенка арқылы не көрсетемін. Короче, бак. Осылай жан-жаққа қараймыз, жан-жаққа қараймыз. Бір монета табылмай кетті ғой, ё-моё, достар. Ой, екі, бір, просто кейде 400 монета еді да, қазір бір нәрсе. Машинамен қашып кеткенсің ба, не істеп жүрсің? О, тоқта, мына жақта монета алайыншы. Мына жақта монета бар ма екен, ей? Осы жақта монета болуы мүмкін, болса болса ғой. Ал жоқ, монета жоқ. Короче, монета таппай қалған жайымыз бар енді. Анау қашып кетті ар жаққа, ей. Қашпасай, брат. Мына жақтан сырғанай саламын. Қазір достар, мына жаққа мен ой, мына осы жерге бак көрсетемін қазір. Істей алсам мен қазір. Мына жақта бір нәрсені ала салайын, бар ма екен? Тым керек емес екен, оқ қана керек. Сумка толып кетті. Жарайды, ну жарайды, нормально, бәрібір. Қазір бүйтем, мына жаққа қазір көрсетемін. Ей, тоқта, достар, тоқта, достар. Достар, мына жаққа стенка қой, стенка қой, қазір мына жақтан адам келеді. Басқа қадай саласың ғой, короче. Көзеп. Ей, мал. Не болды? Не істеп жүрсің, е? Не бөрлейін жүрсің? Адам қағып кетті машинамен. Достар, мына жақтан қазір көрсетейін. Ой, ой, катаны тасып тастайыншы, ой, ой, мынау кедергі кетті ғой мына. Шыға алмай жатырмын, достар, чё-то қазір осы жаққа шығып алуымыз керек сіздер. Жоқ, достар, басқаша екен, басқаша екен, басқаша екен. Мына жаққа секіру керек қазір. Осы жақтан былай жүгіріп келсе, бұл жаққа секіресіздер де, мына жаққа секіресіздер, жатып қалсаңыздар, жан жаққа қарайсыздар ғой. Жүзіп келе жатса, бір-бір бір тигізесіз ғой. Е, мас емпимен емес. О, тоқта. Монета. Тез, тез, бас, бас, бас. Тез, тез, тез. Тез, монетаға қарай кеттім. Мә, монета берейін ба? Жоқ, ой, менде монета бар. Ай, тас, алып алдым ғой мен уже. Енді, давай. Ей, еба, машинамен қағып жүрген несі мені? О, адам, адам, адам. Ей, мен ұрлаймын, маған, маған. Мәні, жажим, жажим, жажим. Екіншісі маған. Зажим, зажим. Екіншісі маған қазір. Я, мен өлем, достар, мен өлтіремін, мен өлтіремін. Достар, мен өлтірдім. Давайте, рахмет, добавить етіп беріңіз маған. Сен неге сөйлемейсің мүлдем? Сен отыршы, отыршы. Қазір маған, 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 маған. Отыршы, отыршы. Мен ұрлаймын, мен ұрлаймын, мен ұрлаймын, кел. Отыршы. Кел, мен ұрлаймын. Ей, монета керек емес, отыршы мында. Монета, кел, мен ұрлаймын. Алып кеттің ғой. Кел, ұрлаймын мен. Мынаның басынан қадап тастаймыз. О, денесіне зажим ғой, короче. Мынаның да денесіне зажим ғой, короче. А, жоқ, бас беріп тастадым, көздеп. Мынаны өзің ала бер деп айтайын десем, ну жарайды, бәрібір өзің аласың ғой. Аяққа стенке қояйық. Атпа, атпа. Маған. А, жоқ, оны басқа кел екен ғой. Достар, атпа, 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 атпа. Маған, короче, маған. Мал. Маған. Адам емессің ғой сен. Мен сені, достар, короче, достар, мен микрофонға өшіріп қояйын, мен қазір телепорт аламын, анау, мынау, мынаны алды енді, короче, анаған үстіне стандырып, лақтырып жіберемін да. Сосын анау өліп қалады. Сөйтіп өзім соңғы адамды өзім өлтіріп тастаймын, короче. Ей, айбаш, бүйтейік, соңғы қалған адамға өлтірмейік. Давай ма? Давай, давай. Бүткіл ақшамызды береміз соған оған? Иә, бүткіл ақшамызды, бүткіл киімімізді, затымызды береміз, короче. Мында қаншама адам отырып тастағанбыз, тез, тез, тез не алып алайын мен қазір. Достар, қазір бір-бірімізге бағысаймыз. Бак. Короче, достар, осылай үндемей басамыз осы жаққа. Үндемей басамыз. Бас, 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 газды бас, газ. Газды бас, брат, газды бас. О, телепорт аламын. Ей, Ислам, тоқта, Ислам, тоқта, Ислам. Тоқтамаймын мен. Мен қазір өзім жетіп аламын қазір саған. Қашпаш. Бә, ана бұрында қатып қалды ма, не болып кетті? Мен жақындап бара жатырмын анаған. Достар, қазір мен, достар, короче, мен немді не істеп тастадым, микрофонды өшіріп тастадым. Солай мен қазір Исламды алдайтын боламын қазір. Тура жақындап қалдық, сол алдайтын уақытқа жақындап қалдық енді. Осын, ой, мынау лақтыра аламын ба, соны көрейін дегенмін қазір. Қазір күтіңіздер, мен оны қалай алдайтынымды көріңіздер. Менің ойыныма адам баға беріп кетіңіздер енді. Осы видео ұнап жатса, лайк басып, подписка жасап отырсыңыздар. Достар, кім Ислам? Ана қара, ана ағашқа кіріп кетеміз. Ағашқа кіреміз, ағашқа. Кіреміз. Иә. Қайсысы? Өзің бірінші кір дейсің бе? Онда өзім кірем. Ей, әлі кірме. Ей, атып отыр, атып отыр. Атып отыр. Мал. Маған. Мен өлтірем ғой, короче. Мә, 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 жасай, зажим, зажим, зажим. Болды. Ей, Ислам, қазір күтші, ана ағаштың ішіне кіреміз. Күт, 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 күт. Өлтіріп тастадым сені. Күтші, ағаштың ішіне кіреміз. Ой, адам келе жатыр, адам келе жатыр. Жап, жап. Сен атпа, мен атам, мен атам. Қаш, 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 қаш. Мен кіріп кетеміз. Қайтадан шығамыз. Мен алып кетемін, мен алып кетемін, уж қарасай сен. Мә, саған мен алам. Мә, мен алдым. Болмай қалды да мен. Ей, ана адамды мен өлтіремін. Мал, менің киімімді ұрлап алдың сен. Ұрлаған жоқпын. Қазір өйстіп. Ей, тоқта. Мал, қашпа, мен сенің алдыңа стенка қоямын, атпа. Мен өзім өлтіремін. Мен өлтірем, қарасай сен. Зажим, зажим, зажим. О, басыңа сылқ, бейби, короче. Видеосымен сылқ. Мә, жақындай бермеңдер. О, өзің өлтіріп тастадың ғой, ё-моё. Мәна. Ей, өлтірші. А, болды. Достар, мені зажим көп кетіп жатыр. Көрдіңіздер ме, достар, ол зажимщик. Ислам, Ислам, мына жаққа бергеш, әлі емес қазір. Қазір бара жатырмын. Адаммен атысып жатсың ғой, өтірікші. Ислам, кеш. Ислам, кірші, мына жаққа кірші. Ислам. Аз кірші, мына ішіне лақтырып жіберейін. Жоқ, Ислам, кірші, Ислам, кеш. Ислам, кеш. Келмеймін, келмеймін. Келмеймін деп келе жатқаның біртүрлі екен, иә? Қазір күт. А, жоқ, лақтырмаймын, лақтырмаймын. Сен кір. Ә, алдандың. Достар, бірақ бұл, короче, достар, көп микрофон өшірдім деп ойлаймын, бірақ ол, короче, ана, мынау менің киімімді ұрлап кетті бір. О, басына көзеп қадайсың ғой. Төбе деген атпа, төбе деген атпа, төбе деген атпа. Ой, ол Төбе адам деген атпа деп өзін атып отқанды қара. Ей, кете, ол адам емес екен ғой. Ей, короче, бергеш, мына жаққа тұршы, мына жаққа тұршы, қазір көрсетемін. Тұрамын. Мына жаққа тұршы, мына жаққа тұршы, мына жаққа Қайсы, тұршы. қайсы, қайсы, қайсы. Қазір, тоқта, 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 әлі емес. Ей, жақында, жақында, жақында. Жақында. Мынаның ішіне кіреміз енді, не істеймін? Жоқ, жоқ. Жақында, жақында, маған қарай жақында, маған кел. Кеш, кеш. Иә, сол, иә, сол, иә, иә, иә. Енді вообще басыңа стенка қоямын қазір, күтіңдер. Күт, басыңа стенка қоямын қазір. Өлмейсің сол кезде. Ә, достар, ала кеттім. Е, ұрмаса енді, ей. Мә, шеш. Е, мал, ұрма. Мә. Алданып қалдым ғой, достар, мен досиктан арман алдаймын ғой енді, достар. Көздері жетіп тұрған шығар, иә. Короче, достар, мен қазір видеоны осы жерден аяқтаймын деп ойлаймын. Бірақ соңғы адамды кішкене еспен атамын да басына бір рет.